Сондай-ақ Талғар қаласында бокстан жасөспірімдер арасында республикалық турнир өтті. Оған еліміздің 6 облысы мен 1 қаласынан 350-ден аса былғары қолғап шебері қатысты. Спорттық шара оған соғысының ардагері депутат Ерғалым Жданов пен майдан даласында қаза болған жауынгерлерді еске алуға арналды. Талғар ауданынан Ауған соғысына 100-ге жуық адам аттанған. Оның жартысы сол майданда қаза тапты. Олардың ерлігін ел есінде қалдырып, кейінгі ұрпақты патриоттыққа тәрбиелеу мақсатында бокс бәсекесі өтіп отыр. Айта кетейік, бұл жарысты осыдан 10 жыл бұрын Ауған соғысының ардагері Ерғалым Жданов бастап, қаруластары қостап, алғаш ұйымдастырылған еді. Содан бері дәстүрге айналды. Өзіміздің қаражатпен жасап жүрдік. Міне, биыл осындай облыстың спорт басқармасының өз жағдайларын алып осындай үлкен республикалық турнирге басып отыр. Біз өте қуаныштымыз. Және де осында келген бүкіл республика бойынша келген жасөспірім балалар біздің қазақ елінің туын олимпиадада жоғарғы деңгейде көтеруге біз тілектеспіз. Жарысқа келген 350-ден аса боксшы жас ерекшелігі бойынша екі топқа бөлінген. 26 түрлі салмақ дәрежесінде кіл мықтыны анықтады. Солардың ішінде 36 келіде сынға түскен Нұрбек Азатов сауатты өнермен көпшіліктің ыстық ықыласына бөленді. Қарсыластарының барлығын айқын басымдылықпен жеңген жергілікті спортшы әлем біріншілігіне қатысуды жоспарлап отыр. Бокспен айналысқаныма 3,5 жыл өтті. Осы жылға дейін республикалық аймақтық жарыстарға қатысып жүлдегер атандым. Осы жарыста да чемпион болып жатырмын. Осы жарыста менің ең алғашқы мақсатым олимпиаданы бағындыру. Бұйыртса оған да жетерміз. Бұл жарыс жас боксшылар үшін маңызды, өйткені осы турнирде тәжірибе алмасады. Жаттықтырушылары болса, шәкірттерінің кем-кетік тұстарын анықтап, оларды жоюға жұмыс жасайды. Турнирде Жамбыл, Шығыс Қазақстан және Алматы облыстарының былғары қолғап шеберлері командалық есепте жүлдегерлер тізімінен көрінді. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қадырахманов, Жетісу телеарнасы.